Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте дәмді және қонақтарды таң қалдыратын осындай қуырдақтың рецептімен бөлісемін. Видеоның соңына дейін көріп, менің YouTube арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен пешімізге қазанымызды қоямыз. Қазанымыздың үстінен сұйық майымызды құйып аламыз. Сұйық майымыз қызғанша біз еттерімізді турап дайындап аламыз. Алдын ала менде қабырға сүйектер болғандықтан, қойдың еті болғандықтан, солардың бәрін шауып дайындап турап алдым. Енді майымыз қызыған кезде осы еттерімізді салып аламыз. Міне біздің майымыз қызып дайын болды. Енді осы еттерімізді саламыз. Міне осы еттерімізді араластырып аламыз. Енді осы еттеріміз қызарып піскенге дейін бетін жауып, араластырып отырып қызартып алатын боламыз. Еттеріміз әдемі болып қызарып қуырылғанша біз картоптарымызды ашып та дайындап аламыз. Картоптарымды да ашып дайындап алдым. Енді оны картопты бөлек қуыру үшін осындай табамызды қойып, оның үстінен сұйық майымызды құйып, картоптарымызды да суын сырғытып, осылай әдемі етіп майымызға екі бетін қызартып қуырып аламыз. Осылай барлық картоптарымызды қызып тұрған майымызға салып, әдемілеп екі жақтарын қызартқанша қуырып аламыз. Екі жағын әдемілеп қызарғанымен тамағым әдемі болып шығу үшін және де тартқан кезде қонақтардың алдына және де үйімізге дастарханға апарған кезде өте әдемі болып көрініп тұру үшін дәл осылай қуырып алдым картоптарымды. Сіздерді дәл мен жасағандай жасап алсаңыздар болады, немесе қуырмасаңыздар да болады. Қуырсаңыздар да өте әдемі көрінеді және өте әдемі болып піседі. Картоптарымыздың екі жақ бетінде өте әдемілеп қызартып алдық. Міне дәл осылай қызарған картоптарымызды тәрелкемізге салып аламыз. Тәрелкемізге салып алдық. Енді қалған картоптарымызды да дәл осы майға дәл осылай етіп қызартып аламыз. Міне етіміз қызарып дайын болды. Енді оның үстіне қалған дәмдеуіштеріңізді қоссаңыздар болады. Мен дәмдеуіштерді, өзіме ұнаған дәмдеуіштерді қостым. Еттің дәмі әдемі болып шығу үшін тұз, қара бұрыштың бәрін қосып, мұздай суды үстіне құйып, кішкене етімізді пісіріп аламыз. Және осы суды құйғаннан кейін бетін жауып, тағы қызарғанша, осы суды тартқанша қуырып аламыз. Әр бетін ашып не істеген сайын осылай әдемі етіп қозғап
қозғап қуырып отыра тұрамыз. Міне қып-қызыл болып қызарған үстіне біздің пиязымызды салып аламыз. Оны да жақсылап араластырып аламыз. Пиязымызды кішкене ғана қуырамыз, көп емес, және оның үстіне қуырылған картошкаларымызды салып аламыз. Енді оның үстіне суымызды құйып, бетін жауып, отымызды азайтып қойып қоямыз. Менің тамағым демделіп жарты сағаттай тұрды. Міне тамағым дайын болды. Өте дәмді әрі керемет болып шықты. Қонақтарға өте ұнайды және әрі дастарханда апарғанда әдемі болып көрінеді. Сіздер де дәл осы рецептпен жасап көрсеңіздер болады. Менің әлі де осы YouTube арнама көптеген рецепттерді салатын боламын. Сол себепті менің YouTube каналыма тіркеліп қойыңыздар. Видеома ұнаса лайк басып, комментария жазып қойыңыздар. Сіздермен болған Жансұлу.